Маған шыны керек, ондай атақ, даңқ, расы керек, мүлдем ұнамайды. Маған тек өзім мен өзім болсам деймін. Егер осы Ұнамайды? спортты қойсам, мен осы Инстаграм желісі, Тик Ток, басқа болсын, жоқ болып кеткім келеді. Неге? Барлық әлеуметтік желіден. Қазір амалым жоқ, мен осы арқылы нанымды табам, отбасымды асыраймын. Маған медиа жағын дамыту керек және де сол арқылы жақсы ақша таба аламын. Алла қаласа, жақсы деңгейге жетіп, жақсы жетістікке жеткесін, келіншегіме өйтіп күлемін. Алғашта бәрі жақсы болып кеткесін, барлығы орнына келгесін, екеуміз мал алып, кішкене сосын ауылға көшіп кетеміз деп, екеуміз ғана тұрамыз деп. Барлығын өшіріп, әлеуметтік Иә, желіден жоқ, кетіп, иә. таппай қалмаймыз ба Қожа Ахметті? Ол кезде жасыңда келсе, керек те емес болып қалатын шығарсың. Тек Яғни? жақындарыңа ғана.